Облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен инвестиция тарту, инвестициялық климатты жақсарту және экспортты ілгерілету жөніндегі өңірлік кеңестің отырысы өтті. Онда 4 инвестициялық жоба қаралды. Басқосуда Карачаганак Green Energy Corporation компаниясының вице-президенті Джованни Капанелли Бөрлі ауданындағы Карашығанақ газ-өңдеу өнеркәсібі кешенінің құрылысы жобасымен таныстырды. Инвестиция көлемі 1,4 триллион теңге шамасындағы жобаның мәнісі мынада. КПО BV компаниясынан алынатын газды өңдеу жолымен аммиак және электр қуаты өндіріледі. Аммиак өндіру Ресе жылына 2-2,5 миллион тоннада, электроқуаты 250-500 мегаватты құрайды. Кешен құрылысы барысында 1,5 кейін 2027 жылы кешен іске қосылғанда 2700 адам жұмыс жасайды. Жоба Қазақстанның газ өңдеу өнеркәсібін дамытуға, жаңа кәсіптік және технологиялық кластерлерді құруға көмектеседі. Қазба отынға негізделген экономикадан бас тартып, табиғи бай газ көздеріне сүйенетін экономикаға көшуді қамтамасыз етеді. Жаңа жұмыс орындарын ашып қана қоймай, өңірдегі шаруашылықтарға бизнеске тұтыну үшін қолжетімді газды жеткізу көлемін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Жоба жаңа аммиак сутегі өнеркәсіптік кластерін дамытуға, ел экономикасын әртараптандыруға ықпал етеді. Одан әрі өңірлік кеңес мүшелері жобаға қатысты пікір бөлісіп, кешен құрылысын жетілдіру жөніндегі ұсыныстарын айтты. Жоба іске асқан жағдайда облыстың дамуына серпін береді. Кеңес отырысында еліміздегі Аятжан Ахмеджан Теректі ауданындағы Пастепный ауылында салынатын бір ауысымды 600, екі ауысымдай 1200 орындық жеке мектептің құрылысының жобасын таныстырды. Оған жұмсалатын инвестицияның шамасы 2,4 миллиард теңгені құрайды. Құрылысқа 150 адам тартылады. Нысан пайдалануға берілгеннен кейін 120 педагогке тұрақты жұмыс беріледі. Жоба 70% қарыз, 30% меншік қаражаты есебінен жүргізіледі. Білім ұясы ғимаратының құрылысын биылғы жылдың 3-ші 90-ында бастап, 2024 жылдың 3-ші 90-ында аяқтау жоспарланған. 2024-2025 оқу жылында бала оқыту мақсат, бұл жерде басты мақсат Теректі ауданындағы балалар сапалы оқыту мен тәрбиеде қамтамасыз ету үшін жеке мектеп құрылысы, қазбілім жобаларының қазбілім авторлық бағдарламасын пайдалану. Мектептің ғимараты жалпы шамамен 13 мың метр квадрат, құрылыстың алаңы 4 мың метр квадрат. Спорт залдар енді мүмкіндік болған жағдайда бассейн, енді оны қарастырамыз. Кеңес мүшелері жобаны мақұлдады. Одан кейін Теректі ауданындағы Орал-Ақтөбе күре жолы бойындағы сервис құрылысының жобасы қарастырылды. Ихсанов жеке кәсіпкерлігінің қаржы директоры Деля Жұбаеваның айтуынша, Пастепный ауылындағы салынатын нысан құрылысының бірінші кезеңінде қонақ үй, кафе, паркинг салынады. Жоба іске қосылғанда 20 адамға жұмыс орны болады. Сервистік кешеннен түсетін жылдық табыс 300 миллион теңгедей көлемде деп болжанған. Ол жоба да мақұлданды. Бұдан кейін тауарлық бетон шығаратын зауыт құрылысына жер телімін бөліп, инфрақұрылым желілерін тартуға мемлекет тарапынан көмек қолдау көрсетілуін сұрады. Барлық экологиялық талап сақталатын жобаның құны 613,6 миллион теңгені құрайды. Инвестор жобаны өз қаржысына жүзеге асырады. Барлық жобаларға біз қолдау көрсетеміз. Осы ниет білдірген инвесторларға рахмет айтамыз. Өңірлік кеңес мақұлдаған құны 1,5 триллион теңге тұратын 4 жоба жүзеге асқан жағдайда 1700 жаңа жұмыс орны ашылады. Ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек осы лауазымға тағайындалған кезде Кипрде оқып жатқан балаларды елге қайтарамын, тіпті қажет болса дәлел ретінде фотосын жариялаймын деген уәдесін берген болатын. Алайда жаңа оқу жылы басталғаннан бері министрге осы сұрақты қойып жүрген журналистер одан жауап ала алмаған еді. Енді өз сөзіңізден өзіңіз айнып тұрсыз ғой. Бүкіл журналистің алдына есеп беремін дедіңіз. Енді я жоқ деген сөйлейміз ба? Кейін әлеуметтік желі бетінде министр Саясат Нұрбекке журналистер тарапынан жеке өміріне қатысты сұрақ қойылып, қысым жасалды деген блогерлердің жазбалары шыға бастады. Желі бетінде министрді жақтағандар да, даттағандар да болды. Жоғары білім министрі блогерлерді жалдап, солардың көмегімен өзін қорғап жатыр деген пікірлер де жазылды. Бұл сұрақты Саясат Нұрбектің өзіне қойған едік. Министр Нұрбек мырза жалдап жазғызған деген пікірлер айтылуда. Растай аласыз ба? Президент бұл әдетті қойыңыздар деген сияқты еді ғой. Енді біріншіден аттайтын да даттайтын да халықтың өзі, біздің тарапымыздан, өзімнің тарапымнан ешқандай ондай тапсырыс, тапсырма жоқ, болғанда жоқ, болуы да мүмкін емес. Қазіргі таңда министрліктің бюджеті жоқ, шамасы да жоқ, министрлік енді-енді құрылып жатыр, менің жеке ондай да қаражатым жоқ, сондықтан бұл тек сол жеке азаматтардың пікірі, жағымды да, жағымсыз да. Министр Нұрбек бұл жолы да балаларына қатысты сұрақтан қашып құтыла алмады. Еске сала кетейік, шенеуніктің жалақысы қазақстандықтардың салығынан төленеді. Министр осы мәселеге нүкте қоятын кез келді деп ағынан жарылды. Они уже 4 года учатся за рубежом в частной школе.
Я мен уәде бергенмін, олар 4 жылдан бері шетелде оқып жүр. Солтүстік Кипрде жекеменшік британдық мектепте білім алады. Біздегі жекеменшік мектептермен салыстырғанда арзан. Біз балалармен сөйлестік, олар есейген, шешім қабылдай алатын жаста. Шетелдік мектептер сол жағынан жақсы, өздігімен шешім қабылдауға үйретеді. Олар оқуды Кипрде жалғастыруды жөн көрді. Мен олардың шешімімен келістім. Елімізде жоғарғы оқу орындарында оқу ақысы шарықтап кетті. Астана мен Алматыдағы мемлекеттік ұлттық университеттердің өзінде оқу ақысы 1,5 миллион теңгеге жетті. Министр болса, бұл үрдісті демографиялық толқынмен байланыстырып отыр. Будем компенсировать вот это демографическое давление. Елімізде 2 жыл қатарынан рекордтық бала дүниеге келді. Бұл үлкен қысым жасап, алдағы 5-7 жылда мәселе туғызады. Биыл біз соңғы 30 жылда болмаған рекордтық грант бөлдік 88 мың. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 19%-ға көп. Бірақ гранттар сананың жыл сайын артуы да өсіп келе жатқан халықтың жоғары білімге қол жеткізуіне әлі де мүмкіндік бермейді. Мемлекеттің экономикаға тым көп қатысуы жекеменшік кәсіпкерлікті дамытуға үлкен кедергі келтіреді. Ақ жол партиясы фракциясының депутаттары бизнестің мүддесі қорғалмай жатқаны жайында талай сауал жолдады. Бұл жолы ақ жолдықтар квазимемлекеттік компаниялардың мәселесін көтерді. Депутат Раманқұлов үкімет басшысынан ұлттық компаниялардың экономикалық нәтижесіне аудит жүргізуді талап етті. Жылдан жылға шығынға батып отырған квазимемлекеттік компаниялар өздеріне бонус пен сыйақы жаздыруда аянып қалып жатқан жоқ, дейді депутат. Имеются примеры, когда госкомпании из года в год несут убытки. Мемлекеттік компаниялар жылдан жылға шығынға шырайды. Сөйте тұра өздеріне бонустар мен сияқы жаздырады. Жекеменшік бизнесте мұндайларды жұмыстан қуады. Квазисектордың жалпы ішкі өнімдегі үлесі 60%-ді құрайды. Алайда парламент осы 60%-ді көрмей отыр, яғни қоғамдан жасырылған. Мысалы, Қазатомпромның күн батареяларын өндіру жобасына қазынадан 88 миллиард теңге құйылып, оны жекенің қолына 1,3 миллиард теңгеге бере салды. Осылайша Қазатомпром бұл келісімде 86 миллиард теңге шығынға ұшырап отыр. Бұл орайда компания басшылығы қандай шешім қабылдайды? Әдеттегідей өздеріне, көз жақсыларына бонус төлейді, дейді депутат. 2019-2020 жылдары Қазатомпромның басшылығы 4 миллиард теңге көлемінде сыйақы алған. Бұл депутаттардың қолына жеткен мәліметтер. Ал қаншама шешім жасырын жүргізіліп жатқанын ескерсек, мемлекеттік компаниялар қазынаны тонап, жекеменшік бизнестің дамуына кедергі келтіріп отыр, дейді мәжілісмен. Шымкентте 10 мыңға жуық жалған доллармен есірткі өткізуші ұсталды. Қаржылық мониторинг агенттігі Шымкент қаласы бойынша департаменті аса ірі көлемде мефедрон синтетикалық психотроптық есірткісін сату және 9300 ақш доллары сомасындағы жалған ақша қаражатын өткізу фактісі бойынша қылмыстық істі аяқтады. Күдіктіге қатысты қамауға алу түріндегі бұл тартпау шарасы таңдалды. Сот үкімімен ұсталған азамат кінәлі деп танылып, оған 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Оралда 26 жастағы жігіт 9-шы қабаттан секіріп кетті. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметінен түскен мәліметке қарағанда, оқиға 22 қыркүйек күні сағат 15:00-де Зашыған кентіндегі Мұрат Мөңкейұлы атындағы көшеде болды. Оқиға куәгерлерінің сөзіне қарағанда, марқұм 9-шы қабаттан секірген. Себептері мен оқиғаның мән-жайын полиция қызметкерлері анықтайтын болады, деп хабарлады ведомстводан. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ел президентінің жолдауында айтылғандай, жұмыссыздық пен күрес. Жаңа жұмыс орындарын ашу бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Облыс орталығында бүгін бос орындар жәрмеңкесі өтті. Шараға қатысушылардың бірі серік өндірістік жабдықтаушы кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жыл сайын жаңа жұмыс орындарын ашып, жұмысшыларына барлық жағдайды жасап келеді. Компания бұл күні техникалық бағыттағы жас және жұмыссыз мамандарды қызметке шақырып, 11 бос жұмыс орнын ұсынды. Біздің компания жыл сайын бос орындар жәрмеңкесіне қатысады. Және жәрмеңкелерге келген сайын 60-тан аса адамды еңбекпен қамтаймыз. Бүгінде дәстүрлі жәрмеңкеге келіп, сала мамандарын іздестірудеміз. Мәселен, біздің компанияға инженер, техникалық бағыттағы мамандар қажет. Жалақысы жоғары, егер де қызықтырған болса, біздің компанияға келіп жұмыс жасауға болады. Жаңа оқу бітірген жас маманмын. Бүгін вакансияға келіп, өзіме қажетті мамандығым бойынша жұмыс іздеп жүрмін. Жалақысы 180 мыңнан жоғары болса деймін. Және бұл жерден жұмыс табамын деп ойлаймын. 30-дан аса жұмыс беруші жиналған бос орындар жәрмеңкесінде ірі өндіріс ошақтарынан басқа да мемлекеттік мекемелер де бар. Солардың бірі Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті. Бүгінде Ішкі істер министрлігінің облыстағы департаментінде кадр тапшылығы туындап отыр. Сол себепті құқық қорғау саласында қызмет етуге ниетті жастарға сала өкілдері жұмыс орнын ұсынды. Қатардағы және басшы құрам жұмысқа шақырамыз. Жұмыс берушінің есебінен бізде деген өзіміздің деген жеңілдіктеріміз бар. Жұмыс берушінің есебінен алғашқы оқыту және білікті арттыру бәрі деген
біздің тарапымыздан болады, қызмет өтінілер және арнаулы атағына байланыс лауазымды жалақы арту мен тұрақты және уақытты жалақы төлейміз. Сосын қазір бізде деген мына қызметкерлерімізге министрліктің тарапынан өте жақсы қолдау көрсетіліп, жаңа пәтер жалақылары төленеді. Айта кетейік, қазіргі таңда жұмыссыздар саны 16 мыңнан асса, олардың 5% жастар құрайтын көрінеді. Батыс Қазақстан облысында 27 мыңнан астам трамадол таблеткасы тәркіленді. Бірақ трамадол саудалағандар мардымсыз айыппұлмен құтылады. Осыны жақсы білгендер тіпті шектен шығып үйін дүкенге айналдырған. Көп қабатты үйдің есігінен терезе шығарып күндіз-түні саудасын жүргізіп отыр. Ал көршілері құзырлы органдарға шағымдану түгілі ескерту жасауға да қорқады. Өйткені белгілер жаза айыппұл ғана. Ал заңгерлер мұнда есер соқтыққа жауапкершілікті күшейту керек дейді. Ту информацию, которую он предоставил. Қазір салынатын айыппұл тым аз. Біз әзірлеген заң жобасында бұл препараттарды заңсыз сатқан дәріханаға 2 миллион теңге айыппұл салып, кейін лицензиясын айыру керектігін көрсеттік. Ал жеке азаматтар 3 жылға сотталуы тиіс. Әйтпесе қазір заң тым жұмсақ. Құқық қорғаушының айтуынша, Орал қаласының өзінде бұл дәрі 30 нүктеде емін еркін сатылады. Тіпті саудагерлердің бірі өзін қаладағы «Трамадол королімін» деп жариялап, әлеуметтік желіде жар салыпты. Ол сауданың қалада жолға қойылғанын мәлімдеп, бұл іске құзырлылардың да қатысы барын жария етті. Бірақ көп ұзамай корольдің өзі тропикамид тасыған үшін істі болды. Орал қаласында Volkswagen маркалы автокөлігін тізгіндеген 1976 жылы туған азаматтың көлігі тоқтатылды. Тексеру барысында автокөліктің салонынан 400 құтысы табылған тропикамид препараты табылды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабының 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Полиция тексерген дәріханалар ауыр дәріні рецептісіз саудалапты. Осылайша 15 құқық бұзушылық анықталған. Бірақ дәрінің құрамында есірткі болмағасын күдіктілердің көбі қылмыстық жауапкершіліктен құтылып кеткен.